тең әсерлі күштің бағытын анықтау үшін бірінші векторға параллель және екінші вектордың ұшы арқылы өтетіндей түзу сызамыз сосын осындай тәсілмен екінші векторға параллель және бірінші вектордың ұшы арқылы өтетін түзу салуымыз керек содан кейін осы екі вектордың қиылысатын жерінен біз салған екі түзудің қиылысатын жеріне дейін вектор жүргіземіз бұл вектор бірінші және екінші вектордың тең әсерлі күші деп аталады сіз жаңа параллелограмм салдыңыз оның қабырғалары құраушы векторлар болып саналады ал диагоналы тең әсерлі күш векторына тең болады